Кегиз адамдар ойлойт, басына бир кыйындык түшкөндө, сондай бир жагдай болгон кезде адам ойлойт го, битти, болду. Мен биттим деп ойлойт. Энди кутулар жол издей баштайт. Сол кезде адам баласы кей кезде өзүнө кол жумсоого дейин барат курметтүү кайын. Әрине, жастардың арасында қазір естіліп жатқан жағдайлар, алайда бұл өзіне қол жұмсау құрметті ғой шариғатта міне жоғарыда айтылған аяттарға байланысты не дұрыс емес екен де. Алла субхана ва тағала құптамайтын, жақсы көрмейтін нәрсе екен де. Өйткені бізге жанды беретін де, жанды алатын Алла субхана ва тағала да. Алла субхана ва тағала әрине бұл өмірде мәңгі ешкім жоқ. Бір күні келіп бәріміз бұл өмір тастаймыз, бұл өмірмен қоштасамыз. Алайда әркімнің өзінің ажалы бар екен де. Алла субхана ва тағаланың жіберетін. Сол үшін ешқашан да адам баласы жанына қас қылуға болмайды екен. Бірде Табук соғысында бір шайқаста Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қатысқан шайқастардың бірінде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір кісіні мынау адам тозақы дейді. Шайқасып жүрген адамды. Сонда жандағы бір сахаба таң қалады, қалай бұл дейді? Алла жолында күресіп жүр. Қалай бұл тозақы болады деп жаңағы адамды артынан түсіп аңдай бастайды. Неге бұл тозақы болады? Қарайды. Шайқас бітеді. Шайқас біткеннен кейін жаңағы адам қатты жарақат алады да. Сол жарақатына шыдай алмастан не қылады? Өзіне қол жұмсайды. Сонда жаңағы сахаба пайғамбарымызға күмән келтірген жоқ ол. Алайда бұл қалай деді да, мұсылман болып Аллаға иман келтіріп, мына Алла жолында күресіп отыр, қалай бұл тозақы болады деген нәрсе оны қинатты да. Сөйтіп барып не қылды? Артына түсіп аңдады. Нәтижесінде не қылды? Ол өзіне қол жұмсады да. Сол себеп не қылды? Алланың елшісі рас айтты деп айтты. Өйткені ол өзіне қол жұмсады. Өзіне қол жұмсаған адам Құдай сақтасын құрметті ағайын. Дініміз қайтарды ма? Ота бір жамандық бар. Оның нәтиже жақсы болмайды. Адам мына өмірде құтылдым, өмір бітті деуі мүмкін. Бізге олардың өмір біткен секілді, бір қиындықтан құтылған секілді ғой. Кей кезде бір адамды көремін, сырқаттанып ауырып жатады, немесе басында бір қайғысы бар. Өмірден өтсе, е мына қиындықтан құтылыпты ғой деп айтамыз ғой. Бір ақырет дегенін білмейміз ғой біз. Бізден алдыңғы қараңшы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өмірден өткенде қанша ғасыр болды? 14 ғасыр болып қалды шамада. İsa пайғамбардың өткеніне, не бір Абай атамыздың өткенде қанша жылдар болып кетті да? Санап қарайтын болсақ, адамның қабірдегі өмірі мынау жер бетіндегі өмірден ұзақ болады екен де. Ал қабірдегі амалдың жақсы болуы мына өмірде біздің амалымызға байланысты екен. Айтып отыр қараңшы хадисте. Ең жақсы адам өмірі ұзақ болып, сол өмірінің жақсы амалдарымен толтырған адам дейді. Қанша ұзақ болса да, 100 жыл, 200 жыл ең көп жасаған адам Нұх пайғамбар қараңызда. 1050 жыл өмір сүрді. Сол кісінің өмірін сұраған уақытта, мына есіктен кіріп, мына есіктен шыққандай болдым деп жауап берген екен да. Сол үшін адам баласына қандай болған уақытта да не ешқандай өзіне қол жұмсауына болмайды екен. Өйткені жан Алла субхана ва тағала адамға берген аманат екен де. Аманатты адам баласына оны сақтай білу керек. Бұл мұсылманның сипаты екен. Жаңа бір хадисте келеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Кімде кім өзіне қол жұмсайтын болса, ол адам қияметте дәл солай азапталады" дейді. Егер де адам өзін темірмен, пышақпен өзін жанына қиянат жасайтын болса, оның тозақтағы азабы сондай болады дейді. Қараңызшы, Алла сақтасын. Егер де адам у ішіп, өзін жанына қиянат жасайтын болса, оның тозақтағы азабы сондай болып, у іше береді дейді. Құдай сақтасын, у деген нәрсе ол күйдіреді, Құдай сақтасын. Адам оны рахаттанбайды. Азабы сол дейді. Ал егер де өзін төбеден, таудан тастап, өзіне қиянат жасайтын болса дейді, оның да жазасы сол дейді. Қияметтегі жазасы тозақта деп айтып жатыр. Бұл деген нәрсе өте қауіпті нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, тозақта өзін тастап не қыла береді? Жазасы сол болады оның дейді. Бұл деген нәрсе ауыр екен де. Сол үшін адам баласы ешқашан да, ешқандай уақытта да өзінің жанына қиянат жасауына болмайды.